Украин халқының дәстүрлі Сорочин жәрменкесі биылда бар сән салтанатымен аталып өтті. Тамыры тереңге кеткен мереке осымен 10-шы мәрте тойланып отыр. Думанды шарада азық түлік өнімдері мен ұлттық тағамдар, қолөнер туындылары көптің назарына ұсынылып, облыс аудандарынан келген этномәдени бірлестік өкілдері өз өнерлерін көрсетті. Күзгі жиын-терім аяқталысымен мол дастархан жайып, еңбектің жемісін көпке паш ету бұрыннан келе жатқан игі дәстүр. Украин халқының Сорочин жәрменкесі биыл да бар сән салтанатымен аталып өтілді. Жылдағыдай ұлттық тағамдарын әзірлеп, салт-дәстүрден сыр шертер түрлі қойылымдар қойылды. Келушілер құмыра жасаудың қыр-сырын анықты. Много публики. Украин ұлтының мәдениетімен жақынырақ танысуға халық көп жиналды. Ауа райының өзі мерекені көңілді өткізуге болысып тұрғандай. Бүгінгі шарада ән де би де болады. Сондай-ақ ұлттық тағамнан дәм татып, шеберлердің қолынан шыққан бұйымдарды тамашалай аласыз. Достықтың мекеніне айналған Жайық өңірінде 10 мыңнан астам украин ұлтының өкілі тұрады. Өңірдегі 7 мәдени бірлестік мүшелері жас ұрпақты бауырлас халықтың тарихы, өнері мен салт-дәстүрімен таныстырып, елдегі татулықты қадірле білуге баулуда. Бұл жолғы шарада Бөрлі, Шыңғырлау, Зеленов, Теректі және Тасқала аудандарынан келген өнерпаздар ән мен күйден тарту жасап, мерекенің көрігін қыздырды. Украинның салт-дәстүрін, өлеңдерін, әдет құрыптарын халыққа жеткізу. Осындай үлкен осы мейрамдардың бір негізгі мақсаты, сосын елдің бірлігіндегі халықтардың достықтарын нығайту. Бұл енді бір-біріміздің дәстүрімізді біліп, бір-біріміздің өмірдегі көзқарастарымызды білсек, одан адам жаман болмайды, ол жақсы болады деп ойлаймыз. Саябақтағы жәрменкеде жергілікті өнім өндірушілер мен қолөнер шеберлерінің көрмесі ұйымдастырылып, жиналған жұртшылық 2 сағат бойы сазды бағдарламаны тамашалады. Дәстүрлі думан биыл бір күн емес, бір жұма бойына тойланбақ. Осымен 10 рет өткізген Сорочин жәрменкесі бірлігі бекем елді мекен деген халықтардың өзара достығы мен жарасымды тірлігін паш етті. Назерке Тоғжан, Айбек Санғалиев, Эльдар Аюпов, Ақжайық арнасы.